Ливия соты елдің бұрынғы лидері Муаммар Каддафидің ұлы Сайф әл-Исламды өлім жазасына кесті. Оған бұған дейін 2011 жылы бейбіт демонстранттарды қанға бөктірді деген айып тағылғанды. Сонымен қатар бұрынғы үкіметтің тағы 30-тан астам жоғары шенді шенеунігі ату жазасына жіберілді. Каддафи билігі құлағаннан бері Ливияда бейберекетсіздік белең алып, соғыс әлі жалғасып жатыр. Ел астанасы Триполи исламшылардың қолына өтсе, халықаралық қауымдастық заңды деп таныған үкімет мемлекеттің шығысына қашуға мәжбүр болды.